Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті жаратылыстану бағытында маман даярлауға баса назар аудармақ. Бұл мақсатта атылған оқу орнының физика-техникалық факультеті жаңа мамандықтарды жариялап үлгерді. Мәселен, бұл қатарда техникалық физика, радиотехника, атомдық техника мен электроника және телекоммуникациялау сондай-ақ жылу энергетика бағыты бар. Жаңа мамандықтарға келетін болсақ, бұл айналада біз осы жылы бастаған, дайындықты бастаған ядролық инженерия деген мамандық бар. Физика-техникалық факультетте инженерлік кадрлар жасау бойынша үлкен тәжірибе бар. Бүкіл потенциалдың негізінде біз осы жаңа бағыт болып табылатын қазір біз үшін сутек энергетикасын дайындауға қазір алдын ала дайындықтар жүргізіп жатырмыз. Техникалық мамандықтарға қызығушылық танытатын студенттер санында артып келеді. Университеттер заманауи технологиялық үрдістерге және өндірістік қажеттіліктерге бейімдеу бойынша белсенді жұмыс жүргізеді. Сонымен қатар қазіргі технологиялар мен жұмыс әдістерін қамтитын жаңа білім беру бағдарламалары әзірленіп жатыр. Бұл түлектердің тәжірибе жинауына зор серпін болмақ.